Tulsının kımbatta körermendiri, bugün 1-ші Наурыз алғыс айту күні. Көктемнің алғашқы күнімен тұспа-тұс келіп тұрған айтулы мереке қарсаңында біз Түрік этномәдени бірлестігінен мүшесі Нұрниса Ниязова ханымды шақырып отырмыз студияға. Сондай-ақ Садияр Алиев мырза Түрік этномәдени бірлестігінің төрағасының орынбасары келіп отыр студияға. Қош келдіңіздер. Рахмет, қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай жалпы енді көктемнің алғашқы күні бүгін алғыс айту мерекесі? Иә, амансыздар ма? Қош келдік. Біздің бүгін алғыс күндеріміз, алғыс айтыш күндері екен. Бәріңізге бұл мереке құтты болсын. Осындай алғыс күндерге жете беруге алды нәсіп етсін. Бұл Қазақстанда алғыс күндерде өзіміздің Шымкентте 16 ұлт бар. 16 этномәдени бәріміз енді тіл әдебиет күні, мұндай тамақ тағымдардан, қазақтың тағымдарынан жарыс болады. Бәріміз соны бізге мысалы бес бармақты берсе, бес бармақты бәріміз пісіруіміз керек. Әр қайсының өзінің қазаны, әр қайсының өзінің оқтау білен қамыр жайып, соны жақсы болсын, бірінші орын алсақ екен деп жарысамыз. Сол уақытында біз Қазақтың бес бармағынан бірінші орын алған мен. Иә, осындай мереке қарсаңында осындай іс-шаралар ұйымдастырылады деп айтасыз ғой, иә? Тағы бір жылы Қазақтың білмейтін тамақ тағымдары бар екен. Ми палау деген тамақ бар екен. Ол ми палауды қандай істейді дегенде, оны бастарды, қойдың бастарын пісіріп, оны кейін миын, майын алып, оған араластырып, туырап, оны жесе өзі дәмді болады екен. Потому что оның майы қойдың басындағы миынмен араластырған екен, дәмді болады. Әкімшіліктер дәмін көріп, о жақсы екен деп мақтап, одан да бірінші орын алдық. Сондай қазақстанмен араласып, осындай қыз бердік, қыз ал, құда болдық. Құдаға шүкір, қазақ халқы өте мейірімді, құшағын жайып, қандай ұлт болсын, бауырына басып, сондай адамдар, жақсы адамдар. Жақсы. Сол үшін біз қазақтықты жақсы білеміз. Енді өзіңіз айтып өтсеңіз, аға, бүгінгі айтулы мереке қалай атап өтіледі өздеріңізде алғыс айту мерекесі? Әуелі алғыс, Құдайдың алғысы, адам атаны жер ананың жаратқанын алғыс, екіншіден мына қазақ еліне, қазақ халқына үлкен алғыс, алғысымыз шексіз. Біз түрік этносы 1944 жылы сол кездегі саясаттың несімен әкем марқұм Али Пилош Махамбетұлы айтушы еді. Оның айтқан менің есімде де, ол кезде енді мен жоқпын ғой. Ол кезде соның айтқанына қарап 44 жылы 15-ші, 14-ші ноябрьда сол күні бұларды бәрін депортациялаған. Депортациялап, сол жақтан Ахыска несінен, елінен, Грузия, Аспинза районынан Қазақстанға қоныс аудартқан, Өзбекстанға, Қырғызстанға, Қазақстанға. Ол кезде 86 мың халық болған. Бұлардың тек бала шаға мен үлкен кісілер болған. Ал қалғандар бәрі болса да сол кезде Совет үкіметінің отандық қорғауға соғыста болған. Тек бала шағаны бұяққа қоныстандырған. Сонда 40 мың түрік отбасын Қазақстанға, 30 мың Өзбекстанға, 16 мыңын Қырғызстанға қоныстандырған. Ол кезде бізді қоныстандырған кезде марқұм әкемнің айтуынша мына Қызылсай станциясынан бұл жақта түсіріп, сол бұл жақта Қызылсайдан қарсы алған. Сонда бәрі өгіз арбамен, ат арбамен отбасыларды бір арбаға, бір отбасын, екі отбасын мінгізіп, бұларды бір қонақ күткенде қарсы алды дейді қазақ халқы, әкемнің айтқаны. Қонақ күткенде қарсы алды дейді бізді бәрі, сондай дейді, бауыр басып дейді. Сол кезде мына Қызыл әскер дейтін қазіргі Оймауыт деген жол. Сол Қызыл әскер, сол Қызыл Октябрь колхозына сол жаққа қоныстандырған, Оймауытқа қоныстандырған. Бұл жақта бұлар сол қоныстанған, жаңағыда апайымыз айтып кеткендей, бәрін құшақ жая қазақ халқы қарсы алған.
әр отбасы қазақ халқы өз үйіне, өздері сол қиын қыстау кезде қиналып тұрса да, өздерінің үйіне екі отбасынан, үш отбасынан қоныстандырып үйлеріне кіргізіп, бір бөлмелерінде бір үйде тұрған. Бір жүзім жапырақ нандарын бөліп жедік дейді. Вақып, әкем айтады. Бізге жаңа айтқанда, біз бұларға жұмыс берді дейді, колхозға жұмыс беріп, сол колхозда жұмыс істеп, еңбек етіп, күндіз түні мал шаруашылығы, егін шаруашылығында жұмыс істедік дейді. Жаңа оқу мектепте, кішкентай балалар оқыған мектепке барған, мектепте оқытып, бәрі мұсылман болып бізді бірге өмір сүрдік дейді. Бізді сондай қарсы алды дейді, біз қоныс аударғанымыз бізге білінбеді дейді. Соншалықты қазақ халқының қарсы алды. Қонақ жайлығы, бауырмашылығы, мейірімділігі соншалықты. Сол бізге, сол қиын қыстауды бізге онша білдіртпеді дейді. Енді жаңа айтып отырған қазақ халқына соншалықты рахметіміз шексіз. Біздің бұяқта жаңда апай айтып кетті, 16 этнос. Мәдени орталығы бар, иә. Бізде 130-дан астам ұлт өкілдері бар. Бұлардың бәрі осы жерде өздеріне мына Қазақстанның ғайыр даласында, үлкен даласында жерінде өздеріне отау салып, өзіне отанын тауып алды. Отанын тауып. Бізде соншалықты қазақ халқымен бірлігіміз, достығымыз, сенімділігіміз соншалықты мол, біз бір-бірімізді сеніміз. Сенімдіміз. Қазақ халқы соншалықты бауырмашылықпен өмір сүріп жатыр. Бізде сол біздің байлығымыз, біздің бірлігімізде. Қазақстанның мына біздің тұңғыш президентіміз Назарбаевтың саясаты, қазіргі біздің президентіміз Жомарт Тоқаев саясаты соншалықты әділ саясат жол қойылғаны соншалықты сол этнос аралығы бізде басқа республикаларға қарағанда дұрыс қойылғандығы соншалықты бізде тату тәттілік өмір сүріп жатыр. Иә, өте керемет, жақсы айтып отырсыздар. Енді жалпы осы этномәдени бірлестіктерде қандай жұмыстар атқарылып жатыр, шаралар жүргізіліп жатыр, иә, осы алғыс айту күніне орай? Әрине, әр іс-шарада барлық мына мерекелерде бәрі ұлт өкілді мына этнос культуралары бәрі атсалысып жұмыс істеп жатыр. Оның ішіндегісі жаңа мына алғыс айту күніне де, одан бөлек бізде басқа мейірімділік қоры болып жатыр. Мейірімділік қорында өздеріне көмек көрсетіп жатыр. Мысалға бізде түрік мәдени орталығы болсын, басқалары да болсын, бізде болған оқиғаны білесіздер, осыдың бірнеше жыл бұрын Арыстағы болған оқиға, сондағы барлық этно мәдени орталықтар бәрі бас көтеріліп бірлесіп бірге мына саясаттың дұрыс жолда болғанын бірлігімізді сол кезде көрсетіп көмегімізді көрсетіп мына Шардара су қоймасында да болған жағдайда былтыр сол кезде де Алматыдағы болсын Жамбылдағы болсын мына Қызылорда болсын Шымкент қаласы ол кездегі Шымкент облысы еді ғой бұл мәдени орталықтар бәрі өз қолтұштарын беріп осындай іс шараларда көрініп жүрді. Енді бізде құда қаласа қазірде тағы да мына наурызда қайырымдылық қорында біз өзіміз мына бізде достық ауданы мөлтек ауданы бар бозарықта бар мына абай телманда біраз отбасы нашар отбасылар бар соларға қайырымдылық қорынан көмегімізді көрсетіп жатыр. Одан бізде мына айт құрбан айт кезінде жылда бізде құрбан айтты мал сойылып сол жаңағы отбасыларға бірінші достықта одан кейін бозарықта одан кейін телман болсын басқа мына қаланың айналасында отбасылары нашар отбасыларға біз ол жақта тек түрік этностарға емес ол жақтағы нашар отбасы басқа этностарға да біз өз қол үшін қолдан келгенше беріп жатыр көрсетіп жатыр. Жақсы, иә, керемет. Бұл жерде қосарыңыз болса, иә. 30-шы мектепке 30 балаға бастан аяқ киім, сумка, кітап, қалем сондайларын алып бердік былтыр. Одан кейін бірінші алғыс күндерде роддомда туған әйелдерді бөбегіменен құттықтап бөбекке киім, әдейі гүл сондай қылып тәбіктеп шықтық.
Ondan jetim jesilderge de Oyğur Centrinden pul beredi aparıp jetispegenlerge. Sol endi murosu özümüzün Chimkent akimine, Kazakistan ansambl akimlerine osu bärin uyumdastırıp osunday merekelerde bas kosup osunday kömök jasaganda Arysçada köp jardam boldok, bir kamaz nemene jiberdik produktu. Sondaylarga rahmet aytkım keledi bärin osu özümüzün Kazakistan ansambl akimlerine. Ondan keyin osu elbasy Nursultan Abishevke berekesi birligine jaksy kılganga o kişilerге de rahmet айтқымыз келеді. Береке бар жерде бірлік бар дейді. Иә, енді айтыңыздаршы, осы алғыс айту күнінің бүгінде жастарымыз қандай қадір-қасиетін қаншалықты біліп жатыр? Өздеріңіздің ұрпақтарыңызға да бұны айтып отыратын шығарсыздар, иә? Әрине, мына алғыс айту күнін біздің Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың 2016 жылы 14 қаңтарда 173-ші жарлығымен осыны ассамблея күніне 1 наурызға алғыс айту күнін қойғаннан кейін алғыс айтуды мереке қылып, иә. Мереке болып қалды. Ол мерекені барлығымыз тойлап, ол бір-бірімізге алғыс, барлық этностар бір-бірімізге алғыс айтамыз. Мен мысалға өз семьямызда, өз отбасында, барлық бала-шағамызда соны біліп со алғысты жора жолдасына ағайын туыстарға бір-біріне алғысын айтып мысалы қазақ жолдас балдарына өте өз алғысын шын жүректен алғысын білдіріп айтып жүреді. Себебі менің балам кішкентай өзі спортсмен. Айтып қалдыңыз, спорттан жаңағыдан бірнеше дүркін қазақтың туын желбіретіп жүр екен, иә? Қазақстанның туын желбіретіп бірнеше рет, 4 рет дүние жүзінде, 2 рет Азияда, 3 рет Еуропада Қазақстан туын желбіреткен кезде бұған айтылған алғыс, бұл мен сол кезде Қазақстанның туы желбірегенде қанат қағып үш басқа. Сол енді бұл алғыс, әрине алғыспен енді жаңа бізде айтады ғой қазақта, жаңбырмен жер көгерер, алғыс батамен ел көгерер дейді. Алғыспен де, алғыспен де туған туысқан ағайындық көгерер деп ойлаймын мен. Сол осы алғыс күніне жаңағы мына менің баламның сол дәрежеге жеткен, енді тек менің баламды деп айтуға да болмайды, біздің мына этностардың осы Қазақстан елінде тұрып осындай дәрежеге жеткені, осындай бостандықпен өмір сүріп, тату-тәтті өмір сүріп, бұяқта оқуын оқып, білім алып, осындай дәрежелерге жеткені қазақ халқына, қазақ еліне алғысымыз шексіз. Енді біздің бір сөзбен айтқанда Қазақстан көгеріп, Қазақстан туы желбіресін, біз біргеміз. Иә, алғыс айт күндерге осыған жеткізгенде шүкір қыламыз. Осы алғыс күндерде енді бір үлкен мереке көреміз өзімізше. Неге десеңіз, адамдар бір-біріне мейірні беріп, көршілерге тамақ кіргізіп, бір-бірімізге амандасып, құттықтап, осындай қылып қашан алғыс күні келер екен деп соны күтіп отырмыз. Асыға күтесіздер ғой, иә. Енді бір-бірімізді көрмесек, осы анда санда сондайларды көрісіп қалғанда осы құшақтасып сөйтіп кетеміз, іздейміз бір-бірімізді біріміз. Соған енді осындай Қазақстанда жасап жатқанымызға Құдайға мың шүкір қылып өте өзімізді бақытты деп ойлаймыз. Неге десеңіз, осы жерде көгеріп өндік, өштік, бала шағалы болдық. Бұлардан жамандық көрмедік, өте жақсы халық, өздері мейірімді, кірсеңге қойын сойып, төрге шығарып, құшағын жайып қарсы алады. Оған осы бүтін Қазақстан елінде рахмет айтқым келеді. Бәріміздің берекеміз жоғалмасын, осындай мерекеден мерекеге жеткізе берсін. Өте қуаныштымын осы қазақ халқына. Елімізге тыныштық берсін, патшаларға инсап берсін, әрмесіне осы заманымыз сыныш, осындай жақсы болғанға
балаларымызды өсіп, өніп, көгеріп, Қазақстанның кең байтақты жерінде осындай әр бір ұлттар жасап атқанда өте қуаныштымыз. Рахмет айтқымыз келеді. Жақсы. Өзіңіз енді бағдарламаны қорытындыласаңыз, өзіңіздің айтар алғысыңыз болса. Апайыңыз айтып кетті ғой. Мына алғыс күніне мен бүкіл Қазақстан елін, Қазақстан халқын біріншіден үлкен алғыс айтар едім. Ол осы Қазақстан елінде, Қазақстан жерінде тұрған басқа 130 ұлт өкілдеріне, барлықтарына мен алғысым шексіз. Атаның баласындай өмір сүріп жатырмыз. Мына бізде мына Қазақстанның көгері, Қазақстанның бұдан да дамыған елдердің алдыңғы қатары болу біздің осы татулығымыздың арқасы. Татулық бар жерде, жаңа айтылып отыр ғой, бірлік бар жерде тірлік бар. Бізде бірлік болып, әрдайым сыйластық болып, жақсылық болсын. Не дейміз? Қазақстан жеріне аманшылық, бейбітшілік, жақсылық болсын Қазақстанда. Бәріміз жаңада айтып кеттім ғой, біз біргеміз. Жақсы, рахмет. Бізге келіп студияға уақыт бөліп, иә, осындай осы айтулы мерекеде жаңа құттықтап барлығына осындай жақсылықтарды айтып бөлісіп жатырсыздар. Келіп сұхбат бергендеріңіз үшін рахмет көп-көп. Біздің бағдарламамыз осымен аяқталды.